Біз 21 ғасырда көбінесе біз химиялық тәсілдерді біз дәрілерде және баламалы көздерді алу үшін, біз күн сәулесін алу үшін кремний қолданыламыз. Және біз көп ішетін сусындар, тәтті суларда көбінесе химиялық қосындылар, дәмін келтіру үшін, түсін, сол үшін химиялық қосындылар қосылады. Және біз қолданып жүрген темір көліктері, олар тоттанады. Бұның барлығы химиялық әрекеттесу деп айтаймыз. Бізде 21 ғасыр және бұдан да бөлек ғасырларда да химиялық қосындылар да болған және химиялық әрекеттесу де болған. Сосын біз қазірде қолданып жүрген барлық заттарымыз химиялық әдіспен жасалады. Рахмет, рахмет, жақсы. Бірінші топ.